Не істеп отырсың? Сәлем, Ара. Сауықтым, мана шықтым. Шаршап кеткенім қатты көрініп тұр ма? Қысқасы, апама футболка іздейін деп едім. Дым таба алмадым. Қалайша дым таба алмадың? Мұнда бәрі бар ғой интернетте. Кел, саған көмектесейін. Жоқ, мен барлық сайттан қарап шықтым, қарашы. Маған ешқайсысы ұнамайды тұр. Білесің бе, біз оны өз қолымызда істесек те болады ғой. Шын ба? Иә, жүр, өнер апайларына көмек сұрайық. Ішіміз бар еді, жаңағы Мүріктің апасына футболқыға сөйретті туған күнде сыйлауға. Және де ол шетелде тұрады? Керемет, онда менде қазір дайын шаблондар бар. Футболқаға біз I love KZ деп жазаламыз. Енді бізге керек құрал жабдықтар, ол ең бастысы футболқа. Сендер футболқаға жазу басу үшін сендерге не керек? Сіздерге трафарет керек, иә? Ол өздерінің таңдауларының бойынша. Сіздер қазір I love KZ деп жазсын, онда сіздерге ай, жүрек және KZ. Мында да солай. Осында қағаздарды сіздер принтерден шығарып аласыздар A4 форматында. Онда келесі этапқа көшейік, иә? Келесі біз трафаретіміз дайын. Енді бізге бұл трафаретімізді қию қажет. Ол үшін бізге канцелярский пышақ қажет болады. Және бастаймыз. Этапқа көшеміз. Ол үшін бізге футболка керек. Футболка не бірінші ортасына картон салу керек, міндетті түрде. Себебі картон салмасаңыздар, дұрыс шықпайды. Үстіне басқан бояуларыңыз төмен жағынан көрініп қалады.
Кирме шықты? Меруртті апасына сыйлықтайын. Алға! Сізде осы... Бізде затынан астында алып көдім көсін? Осы видеоролетке елес... Осы видеоролетке... Сен чын болған? Менше... Осы видеоролетке елесе... Осы видеоролике 50-ші лайк басқан адамға бізге... Бізді әйе! Қазықтап өлтіртіңіз. Давай, әйпісіп. Осы видеоролике 50-ші лайк басқан адам бізге... Арнайы сыйлы жұтады. Қап. Тұржан апай, сізге үлкен рахмет. Сізге көмектескеніңіз үшін. Келіңіздер тағы да келесі шоу басқа да дүниелер жасаймыз. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз.